Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының алғашқы видеоконференциясы өтті. Онлайн режимде өткен жиынға аймақтардың әкімдері қатысты. Алдағы уақыттарда орталық сайлау комиссиясының өкілдері аймақтарда көшпелі семинар ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Басты мақсат – сайлау процесіне қатысты бар мамандардың біліктілігін арттырып, орталық сайлау комиссиясының негізгі қызметтерімен таныстыру. Айта кету керек, сайлау процесін барынша жоғары деңгейде өткізу үшін халықаралық тәжірибені қолдану жүзеге асырылып жатыр. Бұл бағытта 17 қазан күні орталық сайлау комиссиясының делегациясы тәжірибе алу және алмасу мақсатында алғашқы сапарын Молдова Республикасына жүзеге асырған болатын. Біз қазіргі уақытта халықаралық тәжірибеге көп көңіл бөліп отырмыз. Халықаралық процестің белсенді қатысушысына айналамыз. Бұл қадамдар бізге заманауи сайлау технологиясын береді. Сонымен қатар сайлаудың ашық түрде өтуіне септігін тигізеді.